Бүгін Астанада трансшекаралық аймақтардағы төтенше жағдайларға бірлесіп іс-қимыл жасау жөнінде отырыс өтті. Қазақстан, Ресей, Беларусь елдерінің төтенше жағдайлар министрлігінің өкілдері қатысатын жиын осымен 5-ші рет ұйымдастырылып отыр. Кездесуде табиғи және техногенді апаттарға қарсы тұру шаралары пысықталды. Новая тема, которую мы сегодня вынесли. Биылғы алқа отырысындағы тақырып жаңадан салынып жатқан биік ғимараттардағы өртті ауыздықтау. Ол тақырып ғылыми-техникалық кеңеске де шығарылды. Осы тұрғыда Қазақстан мен Ресей елдерінің тәжірибесі негізге алынады. Экономикалық одақ негізінде біз бірыңғай нормативті құжат әзірлейміз. Ол түрлі төтенше жағдайлардан тұрғындарымызды сақтап қалуға бағытталған.